Шабыт алу үшін әуелі оның бастауын табу керек. Балқаш мұхиттай асау мінезі бар көл. Оны бағындырам дегендер некен саяқ. Егер Балқаш адам болса, оның кеңдігінде шек болмас еді. Балқаш шетсіз далада шексіз қанатын жайған. Батысы тұщы, шығысы ащы. Жағажайдағы демалыс жайлылықты жақсы көретіндер үшін бұл жай ғана суға түсіп, шомылатын жер емес. Оның ар жағында кендік жатыр. Көлдің шынайы бейнесін көру үшін өзіңе ерік бер. Оның тылсым болмасын. Жоқ, бұл саяхат қана емес. Өмірге қайта келгендей сезім. Бұл Балқаштың көркемдігі мен ұлылығын көру. Ұмытылмас шабыт алу.